Ассалаумағалейкум құрметті бауырлар, біздің ілім бағы YouTube арнасының көрермендері, сіздермен қайта қауышып отырмыз. Біле білсеңіздер, алдыңғы подкастта біз тек бір тақырыппен шектелмей, жалпы мына қоғамдағы маңызды бір мәселелерге жауап ретінде және одан бөлек тағы да бір маңызды тақырыптарды талқылаған болатынбыз. Және де дәл осылай бүгін де сіздермен қайта қауышып отырмыз. Және бүгінгі біз бір тақырыппен шектелмейміз. Тағы да қосымша көптеген тақырыптар бар. Осы қоғамда маңызды болған тақырыптарды ұстазымыз бар, бұйырса Дәулет бауырымыз бар, бірге ашатын боламыз иншалла. Еркін тақырып, иә. Таныстырып керек емес шығар? Керек емес шығар. Сіз енді басына бір кіріспе болсын, бір сізден енді сіз ұстаз ретінде сізден рухани бір уағыз алады ғой сізден. Бір енді бір рухани емес, бір тәнге байланысты. Бір бұрын сіз бір толықтау болдыңыз ғой сіз. Иә. Сол қазір енді аздыңыз, сол қалай болды, ешқандай курс алмай, қандай бір көрермендер болатын болса, артық салмағы бар. Сіздің методикаңызбен артақ кетерін бәлкім. Мен де қолданамын деген сияқты. Иншалла. Бисмилля, альхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Иә, мен негізі 96-97-ге дейін бардым ғой. Ең патологын қойғаным. Жалпы білейін семіздікпен 2000 осы подкурс ашылғалы 2019-2020-дан бері сол күресіп келе жатырмын, қолға алып өз-өзімді. Арттайым семірем, бірақ олардың бәрін ешқандай курс алған жоқпын. Тренировкаға бардым, тамағымды дұрыстадым, ұйқымды дұрыстадым. Бірақ бұл кезде мынаумен жұмыс жасаған жоқпын. Негізі мынаумен жұмыс жасау керек екен. Яғни басындағы кейбір құрттар болады, соны алып тастау керек екен. Яғни тамаққа деген тәуелділік, тәттіге деген тәуелділік деген сияқты. Ол семіз болғанның бір енді несі андай ғой, комплекс пайда болады, адамда киім жараспайды. Мен XL-ға дейін бардым ғой. XL-ден MK-ге түстім қазір. 97-96-дан 20 килограммдан астық түстім. 20 қазір 74, көп болса сондай 75-тің маңайында жүрмін. Қалай аяқтадыңыз? Бірінші адамға тамақты тыю керек, ауызды тыю керек. 3 мезгіл тамақ жеймін. 300 граммнан аспайды. Шекер жоқ, нан жоқ. Таң атпай каша. Андай пшеничный каша бар, бидайдан. Одан кейін жаңағы жүгерінің ботқасы бар. Оған да сүтті де жаңағы несін егдәйбесін қосасың. Шамалы ғана. Сосын сары майменен міндетті түрде, қолдың майымен. Сосын суккари деген құрма бар ғой, шекердің оны сол басты. Ода да шекер бар, бірақ оның шекері организмге түскенде адырайды ол. Ол май болмайды ол. Құрманікі ондай емес. Құрманікі ондай емес. Ол май болмайды ол. Ода да фруктоза бар ғой, енді шекер бар ғой. Шекер болғаннан кейін ол бүйрекке, өкпеге не түсірмейді, бауырға не түсірмейді жаңағы. Жүктеме түсірмейді, нагрузка түсірмейді. Ол кәдімгі расщепляется, қорытылып кетеді. Одан кейін сол тамақтың көлемі 300 грамм. Яғни уақытымен, завтрактың уақыты таң атпай 7 мен 8-дің арасы, обедтің түскі тамақтың уақыты 12 мен 1-дің арасы, кешкі тамақтың арасы 5 мен 6 болды. 5-тен кейін 6-дан кейін тамақ ішпейсің. 300 грамм, кешкіге қарай көбінесе сорпа, жаңа сұйық тамақ, салат, белковый салаттар, жаңа тунецпен, грудканы қайнатып, грецкий жаңа немен, не дейді, йогуртпен араластырып, жүгермен соны жеп аласың. Сосын мен енді басында жүрген жоқпын, тек қана осы тамақпен ұстандым, бір ай ма, 2 ай ма, осы соңғы арықтауымды айтып жатырмын. Содан кейін мен не істедім, аштыққа кірдім. 16 сағаттан бастадым. Аштықты әбден зерттедім, ютубтан қарадым, анадан қарадым. Осы аштықты аутофагия дейді, мына дененің өз-өзін жеу. Сол 16 сағаттан кейін қосылады, 16 сағаттан кейін қосылады. Өз-өзін жеу. Бұны кәдімгі бұл ораза ғой негізінде. Осыны бір жапондық ғалым ұмытып қалып тұрмын, қорғап Нобель сыйлығын алған ғой. Оны бізге 1400 жыл бұрын пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам және Құранда Алла тағала айтып кетіп тұр негізінде. 1-ші, 4-ші күні ораза ұстау, әр айдың ортасында 10-ші, 14-і, 15-і ораза ұстау, кешке құптаннан кейін ұйықтап қалу. Бұл кешке құптаннан кейін ұйықтап қалу деген не ол? Ваджална лайла либаса, сендерге бір түнді жамылғы қылдық деп жатыр ғой. Ұйықтау бұл деген гормондардың бөлінуіне, арықтататын гормондардың бөлінуіне, осы түнгі ұйқы көп септігін тигізеді. Яғни нені түзеу керек? Бірінші шекерден бас тарту керек. Шекер, газ ғой, жаңа кола бәрін алып тұру. Шекер қосылған тағамдар мен сусындардан барлығынан міндетті түрде. Одан кейін жылы су, тек қана ішетінің. Одан кейін ұн және ұннан жасалған тағамдар. Ұнның орнын басуға болады, андай қазір қара ұн 75 ұн деген шықты. Баяғы бар, 75 ұн дейді, 2-ші сортты ұн, шатаспасам. Сол ұннан аласың, және сосын қазір
жаңағы глюкоза жоқ дей ма, глютені жоқ ұндар бар қазір. Кукурузный ұндар бар, сәл қымбаттау, бірақ енді қалтаға түседі, бірақ сенің денсаулығыңда тұрады ол нәрсе. Пельмен жегің келеді, мант жегің келеді, ет асып жегің келеді. Біз ет асып жегенде күріш асамыз. Сосын біз етті кешке қарай жемейміз, тек обедте жейміз. Мен мысалға обедте ет жесем, жеп аламын тыңқиып, әдемілеп. Бірақ кешке тамақ ішпеймін. 24 сағат ашығып тастаймын. Өйткені еттің қорытылуы қиын ғой енді. Біз ет жақсы көреміз, еттен бас тарту мүмкін емес. Етті жеу керек. Жегенде де нормамен жеу керек. Көбіне жеу керек, қойдың етін асып жеу керек. Сосын біздің отбасымыздағы ең үлкен жетістігіміз, біздің жеткен шемішкен майын сатып алмаймыз. Құйрық май, сосын ана сары майды тортасынан айырып аламыз. Тоң май ғой кәдімгі. Анадан құйрық май мен іш майдан тоң май жасайсың да, марадан тортасынан айырып аласың. Соны майды қолдан. Негізі өте зиян дейді осы заманда. Ана өткені ана олейна шедевр дегендер ол май емес қой. Ол жаңағы пальманың майы ма сондай ғой. Оны өт танымайды. Өт май деп білмейді де өт шашпайды. Енді май келгеннен кейін өт шашу керек қой. Өзінің деңгейін амайды. Ана өткені май емес деп танымайды ананы. Түсінікті ма? Өтті ол танымағаннан кейін өтте застой болады. Ананы қорытпайды. Қорытпағаннан кейін ол сенде бүткіл организмде гормондарда зой болады, сосын сен не істейсің? Семіресің ғой. Сосын ауру пайда болады, диабет, давление, инфаркт, инсульт деген соның нелері, сол бастамалары сол сенің. Құдай сақтасын. Сіз енді осы техниканы ұстанып қанша уақытта жеттіңіз 74 килограммға? 3 айда жеттім. 3 айда мен осы питаниемен, тек қана питаниемен, ешқандай физикалық нагрузка жасаған жоқпын. Аштық ұстадым, аштықты 48 сағатқа дейін, 72 сағатқа дейін көтердім, 3 күн ашығып. 5-ші күнге дейін ашығып көріп едім, әлсіреп қалдым. Басым айналып кәдім. Сөйтті, сосын ең жаңағы максимальный ашығы күн 72 сағат екен. 72 сағатқа дейін қойып алдым. Енді қазір ашығып жүрген жоқпын, тек андай 16 сағаттық ашығуға. Тек қана андай ауыр тамақтар ішкенде, қонаққа барған кезде, сапарға шыққан кезде, сол кезде ғана жеймін тамақты. Жаңағыдай, ол кезде бәрін бұзамын, тек қана шекер жемеймін. Шекер жемеймін, кола ішпеймін, тек қана мучной жеп қоямын тек. Жаңағы самса, тағы не бар? Енді кеше Шымкентке бардық, Шымкентке барсақ кесен сасама келіп тұр ғой. Диет ұстап отырмын, сызылып отпайсың ғой, артына айырып алдым. Одан келдік те, уже қайттан режимге орнап, қайттан орнына келді, альхамдулилля. Бұл денсаулық енді денсаулық не ғой? Аманат болғаннан кейін, денсаулық аманат болғаннан кейін, шамалы адамда үлкейген сайын, енді қырдың басына қарай шығып барадық қой. Қырдың басына шығып, қырға шыққан шыға берген қалай еді? Қырға шыққан сайында не болады? Қиындай береді ғой. Сондықтан да денсаулықты күту керек. Тегін сабақ болды негізі. Тегін сабақ ұстаз. Ешқандай курс алудың қажеті жоқ. Курсы да осыны айтатын шығар. Иә. Біреу айтыпты ғой жаңағы. Курс сатып алуда проблема жоқ, курс ұстанатын адам керек деп ше. Иә, курс ұстанатын адам керек просто. Біз ана Нұрболатта жаңа кім ұстаздікін алдық қой. Несін 2 рет алдық па? Арабша оқу курсы ғой. Кім? Олжас. Иә, Олжас. 2 рет сатып алған жоқ, оқымаймыз да, сол сияқты. Сол ғой, иә. Табандылық сосын оқу керек. Так, ұстаз, кеше бір Шалқарда бір жағдай болыпты. Иә. 17 жасар бала, сол төбелестен жазым кетіпті. Сол жайында не айтасыз? Шалқар енді сіздің туған жеріңіз ғой? Құдай-ау, біздің Шалқар деген ол баяғыдан келатқан жыр ғой. Баяғыдан келатқан дерт Шалқардың. Шалқардың онкологиясы ол. Метастазы берген әдемілеп. Жазылмай тұр, өкінішке орай. Баяғы біздің кезімізден бар романтика, тырнақшаның ішіндегі идеология, сасық. Воровской идеологиямен келген. Жаңа түрмеге отқандарды грейт ету керек, ақша жинау керек деген нәрсенің барлығы. Бізде мектепте төбелесетін едік. Бізде Марта Есіркепқызы деген, Малайдарова деген директор апайымыз болды. Өте қатаң болды. Одан не то, что оқушылар, одан мұғалімдер де қорқатын еді. Түсінікті ма? Енді мен ровд-ың ішкі жұмысына араласқым келмейді, бірақ біздің төбелесіп жекпе-жекке шығайын деп тұрған жерімізден, төбелесейін деп тұрған жерімізден сол бөліп алып, Марта апайымыз келіп, Алла разы болсын, сол келіп бізді ұстап алып, жанымыз шығаратын еді. Кәдімгідей мектепке апарып, ата-анамыз шақырып, жиналыс жасап, сендерге не болды? Қате болса быламыққа да тісінат. Оның алдында да балдар өліп жатыр, 85-тердің кезінде, 84-тердің кезінде де, 86-лардың кезінде де, 87-лердің кезінде, сонда да сабақ алған жоқпыз.
былай қарасам сол идеология біздің бүткіл күш жігерімізді алып кеткен екен. Ғылымға, бизнеске, отбасылық жас кезіміздің барлығын алып кеткен екен. Пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам ертең қияметте Алланың аршысының көлеңкесінде болатын 7 адамның ішінде жүрегі байланған, мешітке байланған жас жігітті бекер айтпаған екен ғой. Бұл жердегі мешітте отыру деп түсінсек, дұрыс емес ол. Мешітке байланған деген адам исламның құндылықтарын ұстанатын, жас кезінде ғылымға ден қойған, білімге ден қойған, ата-анасына қызмет етуге ден қойған, болашақ отбасыны құра алатын, жауапкершілікті бойына ала алатын жас баланы айтып тұр ғой. Түсіндік па? Мысалға, нені қараңыз да? Кахф сүресінде иннахум фитятун аману би раббихим. Олар бір жас жігіттер еді. Раббыларына иман келтірген. Жас жігіттер еді. Олар үңгірге барып тығылды ғой. Олардың үңгірлері деген бізге үңгір ғой, бірақ біздің үңгіріміз не болу керек еді? Біздің үңгіріміз мешіт болу керек еді, бірақ мешіттің ішінде ғана тікелей мағынасы емес. Мешіттен үйреніп алып, жақсы ілімдер алып, қоғамға, елге қызмет ететін адамды айтып тұр екен ғой негізінде. Ол біз жаңағыдай, біз тек қана интерпретациясына, жаңа несіне, оның любабына, өзегіне бармай, тек қана біз сол хадисті оқып қалғанда құдды бір тек қана мәсі киіп алып, қолына құман тастамайтын, 5 уақыт тоңқаятын адамды елестететін болғанбыз ғой. Асылында пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам ол адамды айтып отқан жоқ. Құлшылыққа байланған адам деп отқаны ізгі адам. Өзінен кейінгі үлгі болатын адам. Пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам имам Байхақида келеді, Шуабта келеді, Шуабул иман деген кітабында. Сонда мынандай бір сөз айтады да, жастардың ішіндегі ең қайырлысы ол үлкендерге ұқсаған дейді. Көрдіңіз ба? Яғни мен жаспын ғой, әлі уақыт бар ғой менде. Әлі уақыт менде дофига. Әлі үлгерем ғой дейтін адам емес. Ал ол жас жақындап қалған адам не істейді? Мен келіп қалдым уже, үлгеріп қалайын. Бір. Екіншіден ода бір не болып, байсалдылық. Әр нәрсеге серьезно қарайтын. Әр нәрседен бір ғибрат алатын, сабақ алатын деп жатыр. Ал не деп жатыр? Қарттардың жаңағы жасы ұлғайғандардың ішіндегі ең жаманы жастарға ұқсаған дейді. Біздің арамызда сондай бір адамдар болды. Түсінікті ма? Сондай адамдар болды. 85-тер мен 85-тер қырылып жатса, артында 83-тер, 82-лер бүйтіп тұрады ғой. Шалқарда сондай болды. Қой деп айту керек еді ғой негізі олар. Қойыңдар, мына істеріңдер істемес. Біз деген кезінде қызға бара алмадық. Бұран ақпай қалған кезде колонкеге барып су ала алмадық осы төбелестің кесірінен. Бір мәдениетті болып та қалыптаса алмадық. Бір күні бір қыз айтады ғой, маған комп бар ма сенде дейді ғой маған. Айтам, комп деген не деймін ғой? Саған местный қыз ғой. Анау түрі елестетіп жатырмын да. Не деп жатыр ғой жаңағыдай. Қоя сал деп жатыр ғой. Комптың не екенін білмейді деп жатыр ғой. Қаяқтан білесің сен? Андай келең западло, сабақ оқысаң. Сабаққа барсаң западло. Үйінен шықпасаң западло. Понятие сондай болды. Енді білмеймін, енді Шалқардың адамдарына мен кінә тағып жатқан жоқпын. Бірақ жаңағыдай сол жердегі жауапты адамдар бар ғой, ровд бар, ішкі істер бөлімі бар, ата-ана бар. Неге соны бір қоғам болып жеңбеске деймін да? Неге балдардың назарын, олардың жаңағы күш жігерін басқа жаққа неге бұрмасқа? Неге бір үлкен мүмкіншіліктер алып келмеске? Ағылшыннан жарыс ұйымдастырып, iPhone 17-лер, MacBook-тар тігіп, неге үлкен жарыстар ұйымдастырмасқа? Қызықтырып де. Мен тек қана мен басыма келіп жатқан сол қазір. Болмаса бір гранттар ұйымдастырып, миллиондап деген сияқты. Болады ғой, алдын ұлттық идеологияға өткені Шалқарда мықты жігіттер болды. Мықты жігіттер болды. Ол жігіттердің сол күш жігерін басқа жаққа ауыстырған болса бар ғой, негізі бар ғой, ел басқаратын жігіттер шығатын еді. Бәрі өліп қалды, көбісі сотталып кетті. Түсіндік па? Мықты жігіттер болды. Бизнестің түбін түсіретін. Ғылым десе ғылымның түбін түсіретін. Біздің әлемдік нейрохирург Қайрат Ақшолақов деген біздің Шалқардан шыққан ағамыз. Басқа. Бүткіл әлемде жоқ аппарат соның несінде бар, клиникасында бар. Әлемде адамдар соны шақыртып, неге шақырады? Операцияға шақырады, ота жасатады соған келіп. Біздің Астанада нейрохирургияда.
Москвада оқыған кезінде. ұстаз енді онда идеологияны қалай өзгертуге болады? Әрбір үйден бастала ма? Әрбір үйден басталады, бұл әрбір ата анадан басталады. Қазір менің жасым биыл 38-ге толады. Алла қаласа 40-қа келіп қалдық. Менде уже үлкен қызым 10-да, кішкентай балам 5-те. Оны мен қазірден бастап заставить етіп спортқа беріп жатырмын. Мен западло деген сөзді айтамын, естиді ол өткен западло деген сөзді. Ана западло деген сөзді естіп қалған кезде ол таңсық болмай айтамын. Сабақ оқымау западло. Басқа нәрсе ауыстырып жатсыз ғой. Западло дегеннің ұғымын, западло деген нәрсені естиді ол ертең. Түсінікті ма? Таңсық болмау керек. Ана Сальман әл-Фариси радиаллаху анхуды қамап ұстады ғой, білесің ғой, оқиғасын. Қамап ұстасаң да ол бәрібір көріп соны істеп өзінің тауқитта тауып алған жоқ па? Түсінесің ба? Баламен жұмыс жасау керек. Балаға көңіл бөлу керек. Телефон ұстама деп айта алмайсың, телефон ұстату керек. Қалай дұрыс ұстау керек? Бақылау керек. Қарау керек, не қарап жатсың? Қандай нәрсе ісінен істеп жатсың? Бақылау керек. 100% 24 сағат соған қалдырып қоймауымыз керек. Түсіндік па? Одан кейін балдарды білім беру, заставить етуіміз керек. Кәдімгідей қинауымыз керек. Ағылшынға апаруымыз керек, спортқа апаруымыз керек. Оның басқа жаққа бұратын энергиясын қалдырмауымыз керек қой біз. Түсіндік па? Яғни баламен кәдімгідей сен айналысуың керексің. Қалай айналысуың керексің? Бала оны сенің бойынан көру керек, болды. Бала оны сенің бойынан көру керек, сенің кітап оқитыныңды, сенің ғылыммен айналысатыныңды, сенің жақсы ізгілік, қайырымдылықпен айналысатыныңды, үйіңдегі шешеңе жақсы қарым-қатынас жасайтыныңды, өзіңнің шешеңе жақсы қарым-қатынас жасайтыныңды, тума-туыспен болатын қарым-қатынас жасайтыныңды балаға сен көрсетуің керексің. Қасыңа ертіп жүруің керексің. Соны дастархан үстінде айтып жүруің керексің, және балаға адал тамақ беруің керексің. Пайғамбарымыз алейхиссалату уассаламға келіп, Саад ибн Аби Ваққас радиаллаху анху варда не дейді? Я Расулалла, маған дұға қылыңызшы, менің дұғам әрдайым қабыл болсын дейді. Ол айтады, Саад дейді, мына лұқмаңнан өтетін әр жұтым тамақ халалдан болсын, адалдан болсын дейді. Просто адалдан болу керек тамақ. Ең басты баламен айналысу керек сияқты меніңше. Және мемлекет ұлттық идеология болғаннан кейін болған мемлекетті мемлекет шалқарға келіп, Астанадан келіп, Тоқаевпен бітіріп бермейтін шығар да, онда. Сол жерде отқан жаңағы жергілікті билік бар ғой. Құзыреттілігі бар, билігі бар адамдар осымен не істеу керек, айналысу керек. Түсінікті. Сөз енді бұл тақырыптан ауытқиық. Бізде жалпылама тақырып қой. Енді мына мәселені негізі көпшілігі көтерілді, біреулер жауап берді. Ана әлеуметтік желіде дұға сату деген мәселе бар ғой. Соны сізден естігіміз келіп отырды. Жалпы әлеуметтік желіде дұға сатудан бөлек, мысалы қазіргі таңда аудиториясы көп, блогерлер діннен былай айтсақ терең ілімі жоқ, тіпті діннен білмейді кейбір мысалы да. Олар мысалы әлеуметтік желіде өз аудиториясына кейбір діни мәселелерден пәтуа беріп, мысалы діни мәселелерді айтып деген сияқты осындай нәрселер көріп жатырмыз да көптеп. Сол нәрсені бір толықтай ашықтап берсеңіз. Мынандай қазақта жақсы сөзі бар. Аңқау елге арамза молда деген. Алла сақтасын. Жалпы дұға сату, құлшылықты сату деген нәрсе біздің ханафи мазхабымызда, жалпы дінімізде бұл тыйым салынған нәрсе бұл. Бұны айтты негізі. Алла разы болсын, Данияр деген ұстазымыз бар, кенже аға. Бұл кісі Threads'те де айтты, Инстаграмда да айтты, ТикТокта да айтты, барлығын бұны естіп тастаған. Бірақ бұның салдары не? Бұл салдарын айтып жатса, бұл себебін айтайықшы. Біз негізгі түп мақсаты не? Жамағаттың сауатсыздығында. Түсіндік па? Жамағаттың сауатсыздығында. Алып жүрген дейсіз. Тек қана эмоцияға беріліп, оны салқынқандылықпен, бір сезімнің есігін жауып жан-жақтан білімге, Алла және оның елшісінен келген, сахабалардан келген, ғалымдарымыздан келген нақты білімдердің есігін жауып тастағаннан кейін оның орнына не келеді? Эмоциялар келеді. Сенің эмоцияңды, ішкі дүниеңді, сенің қарызда жүргеніңді, сенің 0024-ті төлей алмай жүргеніңді, кәсіпкерлікті төлей алмай жүргеніңді бәрін біледі. Бәрінде бір проблема. Келеді де не деп айтады? Сен мынаны пәленше рет оқысаң. Мен байқадым, Threads'те де айтты ұстаздарымыз, бұл гүленшілер, немесе нұршылар. Фирқа секталар, бұлар келіп жатқан сектанттар, негізінде біздің осы аудиторияға келіп жатқан. Бұл ұстаздарымызға Алла разы болсын, барлығы жаңағыдай түрегеліп барлығын істеді, жауап берді уақытында. Бірақ та мен таңғалатыным жамағатта ғой біздің әргі мәселе. Жамағат сен білім оқымай, ешқандай амал қылмай үйде отырып, ықыласты 100 рет оқимын, және бір дұғаны 100 рет қайталап, мен бүткіл проблемамды шешіп аламын деген сөз, ол ақымақтық ол. Ақымақтық.
сен алла және оның елшісіне жала жауып жатсың. Бұл тек вспомогательный, көмектесетін. Түсінікті ма? Сенің мына 100 дұғаңмен амалыңның арасында ешқандай байланыс болмаса, Алла тағала берекет бермейді саған. Өйткені қазақ айтып жатыр, әрекетке берекет деп жатыр. Сен қашан амал қылсаң, сен қашан орнынан тұрып жасасаң, ғана сенің төбеңдегі ризық түседі саған қарай. Түсіндік па? Бұл тікелей жамағаттың несі? Кінәсі. Кешеде Данияр ұстаз, жаңа Нұржан ұстаз, Бекбол ұстаз барлығы отырып бір подкаст түсірді ғой. Подкасттың астына жазып қойды біреу. Демалып көретін подкаст екен деп ше. Өйткені ананы көтере алмай жатыр ішіндегі академиялық әңгімелерді. Енді Данияр ұстаз, Алла разы болсын, имам Кархи рахимахулла рахматан васиғаның бір сөзін айтады, бір ережені айтады. Солай ма? Хадис тұрса, хадисті алмаймыз, ғалымның сөзін аламыз. Құран тұрса, Құранды алмаймыз. Өйткені Құранда насих ва мансух мәселелері бар. Хадисте де сондай. Асбабун нузулі бар. Түсу себептері бар. Күшін жоюшы аят бар. Күші жойылған аяттар бар. Сен оны білмейсің ғой. Мысалға пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам хадисте анық айтып тұр, инфекция жоқ деп. Инфекция жоқ деп анық айтып тұр. Түсінесің ба? Инфекция жоқ деп кім айта алады қазір? Кім айта алады инфекция жоқ деп? Біз инфекция бар деп докторлардың сөзін алып жатырмық қой. Пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам сөзін тастап жатсың ғой сен дейді. Үлкен интерпретация керек бұған, үлкен түсінік керек та. Абылай ұстаздың бір күшті сөзі бар. Біз мына кітапты дейді, жамағаттың деңгейіне түсіріп тастамайықшы дейді. Наоборот, шәкірттерді жамағатты кітаптың деңгейіне көтерейікші дейді. Түсіндік па? Мәселе осы да. Мәселе ананы келіп сатып атқан емес. Ананы кінәламау керек. Мына жақта әңгіме. Мына ортаны жамағатты дұрыстау керек. Соны алып атқан дейсіз ғой. Иә, соны алып атқан. Түсіндік ма? Соны алып атқан жамағат 20 мыңға, 30 мыңға алып жатыр соны әрбір дұғаны, ойлашы. Бойынан басып тұр ғой сіз, анау қарыз бар, мә құтыласың. Құтыласың. Мен анау деп бір еще таныс емес бір ана нелерді айтады. Космосқа сияқты бір бірдеңелерді айтады. Мә кванттық бірдеңе физика деймін. Сондай бірдеңелерді айтады. Олардың бәрі мектепте физика мен химияны оқымаған адамдар ғой, арасында бар шығар енді оқыған адамдар. Андай проверка көрмеген адамдар ғой бәрі, сен кванттық физика қайда саған ол? Түсініп отырсыңдар ма жігіттер? Сондықтан біз мына түпкі себебімен айналысуымыз керек. Түпкі себебіндегі не? Жамағатты не істеу? Сауаттандыру. Машалла. Эмоциядан шығу керек дейсіз. Эмоциядан шығу керек. Иә, уағыз, не, палау шай, уағыз шай дегенді тастап, конкретно базовый ілімдерді оқуымыз керек қой. Машалла. Келесі сұрақ сіз. Жалпы біздің подкастта қаралымдар осы тақырыпта отыр деп ойлаймын, жаңағы ер азамат пен әйел азамат. Әйел азамат деп қой. Әйелдер. Сіз мынандай тақырып болып тұр да, егер ер адам ас үйге араласса, тамаққа, жаңағы ас үйдің тірлігін кухняға араласса, қалай болады ол? Дұрыс па, араласу или керек емес па? Мысалы, ана мәселе бар ғой, не тамақ істеймін дегенде. Кіретін дейді соның ішінде. Иә, дұрыс түсіндім. Бір күні Мартукта жұмыс жасаймын, акиматта ішкі саясат бөлімінде. Сосын Ажар деген қыз бар, главный специалист болды, сосын Гүлмира деген қасында бухгалтер қыз болды. Үшеуміз отырамыз бір кабинетте. Сосын кешкі қайтатын уақыт болып қалды, әйелім звондап, әйелім жатты, сұрап жатты, не тамақ істеп қояйын деп. Сосын мен жылқының етін салды, қолдан лапша кестедім да, лапша істеп қой дедім. Екеуі бүйтіп қарайды ғой маған. Көз бақырайып ше, екеуі ше. Кухняға араласасың ба не дейді ғой. Бүйтіп араласамын дедім. Неге араласпаймын? Ақша тауып жатқан мен, асырап жатқан мен, не жегім келетінін мен шешемін дедім. Істейтін әйелім дедім. Мен кухняға кіріп, мынаны былай тұздамадың, астын былай бұқтырып қоймадың, мына кастрюльді дұрыс жумадың деген емес, ол емес. Не пісіремін мен? Түсінесің ба? Не пісіремін? Шешімді қабылдап жатқан мен. Егер өзің бір істесең, не істейді ол? Мен білем дейді ол әйел. Әйел мен еркек бір-бірімен түсінісе алмайды көбінесе. Мынандай ғой. Әйел ойлаған айтпайды, не сезініп тұрған айтады ол. Түсіндің ба? Ол мына жердегі тұрған айтпайды, не сезініп жатыр, соны айтады. Біз не істейміз? Еркектер, біз не сезінгеніміз емес, біз нені ойлап тұр, соны айтамыз. Біз мысалға бір әйел бірдеңе айтып жатыр, не сезінгенін айтып жатыр, сен тупойсың дедік та, біз басың істемейді сенің дедік. Біз оған целым басың істемейді деп жатқан жоқпыз. Сол ситуация сенің басың істемейді деп жатыр. Түсіндік па? Әйелдің ойлауы бөлек,
сезіммен ойлайды, біз конкретно расчетпен ойлаймыз. Түсіндік па? Бұл бір әңгіме. Иә. Екінші, осыны ұштастыруымыз керек. Түсіндік па? Мен айтам, мынандай жасап қойым, мынандай жеймін, мынандай тамақ жеймін мен. Бүгін мен тефтели жеймін. Бүгін мен шорпа ішкім келіп тұр. Шешім қабылдайтын мен. Бүткілінде шешім жасайтын мен. Үйге свет соңып қалды десе, келіншегім айтады, туалеттің несі кетіп тұр дейді. Мен барамын да сразу ауыстырып тастаймын. Өйткені неге? Мен оған қандай да бір проблемамен жүгінсем, ол шеше алады деген одан не болу керек? Ақидасы сондай болу керек оның. Ол менің мазғабым ұстану керек ол. Менің мазғабыммен жүру керек ол. Өйткені жауапкершілікті алып жатқан мен ба? Мен жауап берем ба? Менің шешімім болады. Ақылдасасың ба? Ақылдасасың, проблема жоқ. Ол сені қабырған өткені. Ақылдасасың, кеңесесің. Түсінікті ма? Бәрі өзіңдікін істейсің. Қосатынды да қосасың соның ішінен алып. Түсініп отырсың ба? Яғни әйел еркегінің қасында жүргенде басы істемей қалу керек. Қай жағынан? Басы дейтін кәдімгі тоқтан суырып тастаған сияқты болу керек. Неге? Қасымда істейтін адам бар. Бәрін сізге тапсырып қойып. Болды. Әйел еркегінің қасында солай сезіну керек. Үйдегі кухняға араласам, не тамақ жейтінді мен шешем дегендегі мақсатым осы менің. Түсініп отырсыз ба? Мен кейбір кезде айтамын, мына орамалың бесмонтой болып тұр сен. Мана орамалыңды кеш деп айтамын. Оның әдемілігі маған өткен. Түсіндік па? Кейбір кезде жаңа ұлыс ненің несі жоқ енді. Айтамын, мына нәскиді лақтырып тастап, мына болды. Лақтырып тастап, керек емес, кимеші мына нәскиді деймін. Өткені үйде де әйелінің әп-әдемі болып жүргенін қалаймын мен. Киме мына лақтыр деймін. Түсіндік па? Лақтырып тастап мыналарды. Мәселе солай. Пайғамбарымыз ше кухняға араласқан ба? Пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам аналарымыздан келген хадисте не дейді? Үйде де сыпыратын еді дейді. Өзінің киімін өзі тігетін еді дейді. Кана фи хидмати байтихи. Кана фи хидмати байтихи деп пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам үйдің қызметіне араласатын еді дейді. Көмектесетін еді деп тұр ғой. Яғни сен де үй жинауың бір мезгіл сен де ыдыс жуып жібергенің, бір мезгіл пылесостап жібергенің, сен қағындығыңнан түсіп қалмайсың. Керісінше сен әйеліңе көңіл бөліп, не істеген боласың? Көмектескен боласың. Әйелі балаңның бір сәт памперсін ауыстырып жіберу проблема емес. Бірақ постоянно соны істеу керек деген сөз бар ма? Жоқ. Ұсақшыл болып кетесің әйтпесе. Түсінікті ма? Ұсақталып кетесің. Постоянно деген сөз жоқ. Моментінде. Үлгерілмей жатқанда көріп тұрсың. Сол кезде көмектесіп жіберсең ешқандай не жоқ, айыбы жоқ. Мынандай қазақта сөз бар да, бай қараса бақ қарайды деген. Ол бақ әйеліңе қарап тұр деген сөз, саған да қарайды деген сөз ғой. Түсіндің ба? Ол бақ саған да келеді деген сөз да. Осы тұрғыда сіз әдемі тақырыпқа келдік негізі. Айтайын деп отқаным. Сіз осы тақырыпта күнде мысалы нелер рилстар шығып жатыр. Соны жаңа комментария жазып отыр неше түрлі. Соны қарап отырсақ, осы мәселеге қатысты мысалы мен бір жазып жібергенде мен әйеліме көмектессем, мен таныстарым айтады, сен подкаблучниксің. Сонда мен әйеліме көмектескенім, әйелім жағдайын жасағаным, сонда сол подкаблучник болғаным ба деген сияқты жазып жібергенде, соған жауап берсек. Подкаблучниктер деген кім, соны білейікші. Достарының жиналысына әйелінен сұранып шығарда ана бол подкаблучник бол. Ол натуральный черт ол. Түсіндің ба? Үйіме достарымды әкеліп бара алмасам мен үйге қалаған кезімде. Үйім достарыма келіп, тамақ шалмаса, емін еркін шығып достарыммен, бірақ әрдайым емес, безалабырын емес, уақытымен. Кәдімгі ескертіпті. Жоқ, ескертіп дегенде мынандай ғой. Кәдімгі қалай деп айтсақ болады. Бармасаң болмайтын жиналыстар болады ғой. Бару керек. Кәдімгі оғаның несі бар, үзір кәдімгі себебі бар. Салмақты себебі бар. Анау сияқты қуып ПСК, КСК, күн жарым, сояқтар донер жеп, темекі шегіп, сол жерде сасып, тек үйге жуынып, шайынып кетуге келеді. Ол емес, оны айтып отқан жоқпын. Ал егер сен соған сұранып шығатын болсаң, онда сен чортсың, онда сен. Үйге әкелу деген мәселені айтып отқан болсыз. Енді қара да, сен әйеліңе көмектессең, ешқашанда подкаблучник болмайсың. Сен наоборот, пайғамбарымыз алейхиссалату вассаламның және соған артынан ерген сахабалардың және соған ұқсаған адамдардың сүннетінен үлкен берекелі ісінен дөп түстің сен. Түсіндің ба? Әйеліңе, ол адам. Сен оны жақсы көрем деп алдың. Қызметші қылып алдың ба сен онда? Оны қызметші қылып алсаң, онда сен қызметшінің несін жасайсың онда.
әйелім күң болып сияқты кетеді. Иә. Ал егер де сен ол менің әйелім, ол менің жан жарым деп көмектесетін болсаң, онда сен үйге бақ кіргізген, үйге жылулық алып келген адам боласың. Мынандай нәрсе айтайыншы. Омар радиаллаху анху ең қатал адам болған ба? Иә. Біләлдің түсіне кіреді ғой пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам. Қуаңшылық Омардың қаталдығынан болып жатыр. Шамалы жұмсақ деген жұмсақ болсын деп айтады. Түсіндің бе? Омар радиаллаху анху мынандай бір сөз айтады. Біз Омардан мықты емеспіз ғой, иә жігіттер. Иә. Омардан мен мықтымын деп келетін болса, істесін келіп. Омар радиаллаху анху мынандай бір сөз айтады. Ер адам дүзге шыққанда қатал болсын, және ол байсалды болсын. Адамдар одан сескенетін дейді. Үйге кірген кезде бала сияқты еркелесін дейді. Әйел бала шағасына. Өйткені сенің үйге оның қаталдығы, сенің қаталдығың, сенің байсалдығың үйге керек емес. Үйге кіргенде сен жымиып кіріп, бала шағаңмен ойнап, бетінен сүйіп, иіскеп, жаңағыдай кішкентай балаңмен ойнап, жаңағыдай бір қылықтар жасап, сүйкімді қылықтар жасап, сол керек ол. Түсінесің ба? Біз наоборот ол керісінше болып кетті. Үй жақ дүзге шығамыз да бәрімен о Бексұлтан, о Дәулет, о Сальман, деп үйге келгенде қатын, ол емес ол. Сен сонда подполковниксің сен онда. Түсінесің ба? Жаңағыда қазақтың жақсы сөзін айттым ғой, бай қараса бақ қарайды деген. Бақ тек әйеліңе келмейді, әйеліңе келсе ол саған да келді деген сөз да. Түсінікті ма? Андай нәрсе сіз жаңағы көп отырса сондай болып қалады, сен подполковниксің ба не деп, енді бүткілінің түсінігі сондай да. Бір адамның ғана түсінігі осындай. Сондай ситуациядан қалай шығу керек? Не істеу керек? Оған айту керек та, нәскиімді мен жуас, сен жуасың ба деп ше. Балдарым сенеміз есің ба деп айту керек та оларға. Түндік құқығымды сен атайсың, түндік жаңа немді, хақымды сен өтейсің ба деп айту керек та оған. Болды. Осы нәрсені түсіндіру жалпы. Конечно, оны қоғамға айту керек, түсіндіру керек. Мен подполковник емеспін. Жалпы мынандай сөз ғой. Имам Шафиғи радиаллаху анху арда деген үлкен ғалым өтеді. Идрис ибн Мұхаммед аш-Шафиғи, Мұхаммед ибн Идрис. Сол айтады ғой, сен адамдардың сөзін жинап, арқаңа жинап, соның астында құлап өлесің дейді. Болмаса аяғының астына жинап, сен биік дәрежеге жетесің дейді. Жұрттың айтқан не керек бізге? Алла айтып жатыр ғой. Пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам айтып жатыр. Оның сахабалары айтып жатыр. Мықты кетсіз. Түсіндік па? Болды ғой, проблема осымен шешілмеді ма? Негізі құтыла алмаймыз ғой ол нәрседен. Сен өмір бойы қияметке дейін бұл алдында да болған, ол Нұх алейхиссаламның кезінде де болды сол. Ол пайғамбарымыз алейхиссалату вассаламның кезінде пайғамбарды көріп тұр сондай әңгіме айтты адамдар. Бұл қияметке дейін ондай адамдар бола береді. Түсіндік па? Біз бола берсе де біз соны айтудан, сонымен күресуден жақсы түсінікті жаюдан істемеуіміз керекпіз біз. Біздің ана көшедегі братандар, ауылдағы ағаларымыз дұрыс тәрбие бермеген ғой бізге. Ішіп келіп алып, үйіне ойран салып атады. Мен талай көрдім шалқарда. Алып келіп шашынан төреп өкпеден түйіп атқаны. Бірақ сол кездің жеңгелеріміз мықты ма деп ойлап қалам да, соны өкпесінен түйіп атса да, анау құрғырдың туған балдарын өсіріп, асырап, ананың арағын қойғызып, адам қылып жіберген әлі күнге дейін бар. Есімін де атап бере аламын қазір. Көп қоя. Түсіндік па? О, молодец мына братан, мынау кеше деген түйіп атсың ғой деп еще ана қасындағы достар айтады. Солай істеу керек деп. Иә, мысалға мен ағам бар да, келіншегімен үйленейін деп жатыр. Гүл алды да, мен мазақ қылып жатырмын, гүл алып жатыр деп анау, мен айтамын да, соны ойлаймын да. Жақсы емес пе қайта? Бәріміз де гүл аламыз ғой, просто анау жахилаттан қалып қойған нәрсе ғой. Түсіндің бе? Ағам арамыз 4 жас, кейбір ойнаймыз енді. Бірге өстік, анау түсіріп жатырмын да, нанғар мамама жіберіп жатырмын, анау гүл беріп жатыр. Енді сондай қоғамда болып қалғаннан кейін бізде әлі жахилаттың сондай шірінісі қалып қойған, өкінішке орай. Бірақ ол керемет пе? Керемет қой. Түсіндік пе? Әйел деген ол жаңа тауға шыққан қырмызы гүлсің ғой, соны сен алып, соны ешкімге ескетпей, соны сен біреудің бақшасынан барып жұлып алдың, әдемі жайқалып тұрған гүлді да. Енді сен оны аласында тікенек қылып жіберетін болсаң қалай ол? Ал ертең сенің қызыңа сондай отношение жасайтын болсашы. Сенің қызыңды сөйтіп жүн жүтетін болсашы, ұрсашы. Сенің қызың келіп айтпасашы. Әке сен барып тым істей алмасаңшы. Біттің ғой сен онда. Намыстан өлесің ғой сен. Еркексің ғой сен өткен. Түсіндік па? Сондықтан біз әйелдерімізді әрқашанда еркелетіп, клубника в шоколаде алып беріп, гүлдерін алып беріп,
сондай не жасауымыз керекпіз біз, романтик болуымыз керек қой. Түсіндік па? Эмоция сыйлап. Конечно, әйелге эмоция керек, сезім керек. Ол ана гүл емес, гүл беріп жатқанда сезім ғой. Клубника шоколад емес ол. Клубника шоколад алып келіп жатқанда сезім ғой оған беріп жатқан. Ол соны көріп, қуанып, мәз болып. Түсіндік па? Сол моментте керек. Сол момент қой, тек болды. Ары қарай ол қызық емес ол. Бала жеп қоя ма, өзі жеп қоя ма, ол оған қызық емес та. Түсіндік па? Сол моменттер енді біз өмір деген сәттер ғой. Былай күндегі бүт қой бізде болып жатыр, бірақ пук-пук сәттер болып қалмай ма бір? Түсіріп аласың, жазып аласың бір нәрсеге ше. Жаңа өмір деген қызық қой, қызық жерін сызып қой деген сияқты. Түсіндік па? Сондай сәттер ғой. Сәттер, сондай сәттер адамға жылулық сыйламай ма? Ертең сенің балаң айтпай ма? Мен мамам сөйтетін еді баяғыда. Әкем сөйтетін еді. Әкем әкеп беріп шешемді қуантып жататын еді. Деп сен балаң одан кейін үйге алып келетін келінді сөйтіп жасайтын болса, онда сен сол үйдің берекесін ұйтпадың ба? Түтінін түзу шығармадың ба сен? Отын әдемілеп жақпадың ба сен соны? Түсінесің ба? Мәселе сода ғой. Шо. Сіз келесі сұрақ, мына 30-тан оқиын деп тұрмын. Сіз 30-тегі бір жағдай ғой. Бір қыз бала жазған сияқты. Ата енемен тұрып екеумізді 30-те жазып отыр. Иә. Ата енемен тұрып екеумізді ажырастырып бітті дейді. Немереңіз тірі жетім қалады десем, керек болса өліп қалсын деген екен. Жалпы осы оқиғаға не айтасыз осы мәселеге? Енді субханалла, Алла тағала қарындасымызға, бізге қарындасымыз болса, Алла тағала жеңілдік берсін. Алла тағала бір турашылдық берсін. Үлкендерімізге де енді мынандай бір қағида бар да, үлкендерімізде ше. Ол енді үлкендерді кінәлап жатқан жоқпын мен. Құдай сақтасын, мен үлкендерді кінәламаймыз. Әрқашанда түсіністікпен қараймыз. Үлкендерде мынандай нәрсе бар да, бізді көрген нәрсе оларда көру керек деген ше. Біз көрген қиыншылықты оларда көру керек деген. Наоборот, сен сол сенің көріп жатқан қиыншылықта сен қиюшы болмайсың ба? Сен соны шорт үзуші болып, әрі қарай сенің ұрпағыңның, сенің бала-шағаңның жаңағы шаттықпен, бақытпен, жеңілдікпен өсіруіне сен себепкер болмайсың ба? Алланың алдында бір үлкен сауаптыс қой. Кейбір кезде 30-да көп жазып жатады, жаңа оқып жатырам. Бір 30 деген шер тарқататын орын болып қалды ғой қазір. Өйткені ол адамдарға айта алмайды, біздің нелер дейтін, ол үлкендер түсінбей жатады. Қасындағы адамға айтатын сен мазақ қылама деп қорқады, оны ертіп ішіп әңгіме қылама деп қорқады да, сосын оны алады да неге жазады? 30-ке жазады ғой. Иә, ондай енелер бар. Біз оны шалқарда мен өзі көзіммен көргенмін. Ондай енелерді сөйтіп екі баласының ортасына қызғанышқа салып, баласын қызғанып, немересін қызғанып, сол әйелден сондай отбасын ойран қылған адамдар бар. Қазір ол я балада жоқ, я боқта жоқ, я келінде жоқ, я балада жоқ, сондай жағдайға дейін жетті. Түсіндік па? Енді қазіргі мен үлкендерге айтарым, әр кезеңнің өзінің қиыншылығы бар, иә, дұрыс. Сізді сыйламай жатыр ма? Әңгіме басқа. Сіздің бетіңізден қайтарып жатыр ма? Әңгіме басқа. Ал үйісіп отқан адамға керісінше сен дұрыс болыңдар. Бала, келінді не үшін алып келдің? Сен қыдыртуға алып кетпейтін болсаң, алып кет мына келінді. Менің бетіме қарап отыру үшін алып келдің ба мынаны? Алып кет мынаны, бірге қыдыр. Алып кет мынаны. Тойға баратсың ба, киіндірді алып кет мынаны деп. Сөйтіп айтатын болсаң, ана келін менің сөзімді жақтайтын мына ата енем бар ғой деп, не қылады? Сізге жақсы қызметін көрсететін болады. Ал немере дейтін ол, жаңа қазақта сөз бар ғой, бала өскенше, немере өлгенше дейді. Баланы өскенше бағасың, немерені өлгенше бағасың дейді. Немере деген жаңа мамамнан сұраймын, кей кезде мамам келеді үйге, ана өліп, татау аяғына салады да, телефонды ұстап отырады ғой, қарасын деп ше. Мен айтамын, мамаға айтамын, немере тәтті мәне деймін ғой. Масқара дейді. Масқара тәтті дейді. Тәттілігіне сөз жоқ дейді. Анаң құдды бір патша ұқсап, патшасы сияқты қызмет қылады ғой ана балаға ше. Түсіндің ба? Ал сен сол қартайған шағында немере бағып, отбасылық институтты алып қалып, сол қоғамның бір мүшесін қалыптастыра алмасаң, онда саған ешқандай не жоқ та, ақтау жоқ та саған. Төлеген ұстаздың бір күшті сөзі бар еді ғой, сен бір жақта болып, сенің әйелің мен анаң бір жақта болса, ең күшті нәрсе осы дейді. Әйелің бір жақта, анаң бір жақта ортасында қалсаң, сен онда құрдым машина. Екі оттың ортасында қалдым деп тұр ғой. Құдай сақтасын. Сосын жаңа ұстаздың мынандай бір сөзі бар еді, сол жігіттерге ескерту жасайды да. Мысалы, ер адамдарда андай мәселе бар дейді да. Мысалы,
жәннат ананың табанының астында. Яғни ата анаңды разы қылу деген нәрсеге қатты не істейді да. Иә. Әйелін тастап қояды дейді. Иә. Ертең сен әйеліне сұраласың, сол нәрсені ұмытпа дейді. Иә, міндетті түрде. И оған сен дұрыс қарамасаң азапталасың ертең деп жатыр. Міндетті түрде. Сол нәрсені де істеп қойыңдар деп жатыр да, қарап. Бізде анандай ғой. Дұрыс айтып отқан нәрсемізше, ата-ананың, оның ішінде ананың астында жәннаттың кілті. Яғни ананың қызметінде болу, ананың несінде болу. Біразылығын алу. Бірақ келіншегің арқылы емес. Саған айтып жатыр, оны келіншегің айтып отқан жоқ. Сен келіншегіңді жұмыс ету арқылы, келіншегіңді соған жығып беру арқылы деп жатқан жоқ. Сен еркекке қатысты деп жатыр. Өзің деп. Түсінсің ба? Соны айтып жатыр. Сондықтан еркектерге айтар едім, ер жігіттерге, жігіттер бір саяси қу болу керек сияқты меніңше ше. Сондай жерде өтірік айту керек сияқты меніңше. Түсіндік па? Сондай жерде бір өтірік айтып, сенің келінің айтып жатыр келген сайын. Мамамның қолы жылы, сөзі жылы осы келген кезде. Анамның сағынып жүрген кезде, осы кісінің жылы сөзін айтқан кезде мен кәдімгі сағынышым басылып қалады деп айтып жатыр деп. Түсінесің ба? Анау әйелімен шыққан кезде де мама деген айтып жатыр. Келін жақсы екен, тамағы жақсы екен. Келін сен де будто бір, сен де қасарысып, ол ит болды екен деп сен де ит болмай, істеп бір бешпетінің камзолын алып келіп, пайғамбарымыз алейхиссалату уассалам араларындағы елші не деді? Сыйлық деген жоқ па? Сол сыйлықты беріп, сондай нелер жасау керек та, себептерін жасау керек та. Ал шайтан, Алла сақтасын, сендердің отбасыларını ойрандауға бар күшін салады. Шайтанның ісі негізінде ол. Шайтан жаңа жинап ала алмай ма бүкіл әскерін? Бір айтады ғой, зина қылдырдым дейді. Қойшы тәубе қыла салады дейді. Мен пәленше қылдырдым. Бір айтады, екі мұсылманның отбасын айырым дейді. Кеш бергеші. Ең қазір қасымыздағы авторитетный адам сенсің, кеш менің орныма отыршы дейді. Өз орнына береді. Түсіндің ба? Ал біздің қоғамда ажырасулар көп болса, отбасылық институтты ата мен ене, ата мен әже ұстай алмайтын болса, біз мемлекетіміз Тоқаев қанша ақша бөлсе бөлсін, Бектенов қанша ақша бөлсе бөлсін, Асхат Шақаров өртенген акиматтың төбесін оңдамайық, мына отбасыға бөлек деп бөлсе де, ажырап бітші ойран шығып жатса да, олардың ақшасы көмектеспейді. 100% мен оған не берем, гарантия берем. Енді сіз мына жерде ерлі зайыптыларды айтып жатырмыз ғой. Мысалы, мен осындай нәрсе қойғым келеді да, балаға қатысты. Және маған кейбір адамдар солай жазды. Мына балам өсе келе уже бұзылып бара жатыр дейді. Тыңдамайды. Қазір ата-аналар тыңдамайды кішкентай балалар деп. Гаджетке жабысып қалған телефонға. Телефонда еще ол ата-аналарда қазір уақыт жоқ, ол телефонды тексеріп қарап отыратын. Тек сен тыныш болсаң тыныш болшы ма деп қолына ұстатқызып қояды да бала кезінен. Осы нәрселер қалай әсер етеді жалпы? Субханалла. Мен бір жігіттің бір жақсы сөзін естідім, тәрбиелеу деген сөзді лексиконнан алып тастау керек дейді. Бала тәрбиелеу деген сөзді. Сен өзіңді тәрбиелеу керексің дейді. Ісіңмен көрсету керексің дейді, жаңа айттық. Енді бала деген ол сенің беліңнен шыққан, соған жауаптысың ғой сен. 18-ге толып кеткен, балиғатқа толғанға дейін сен жауаптысың. Соның үстіне жауап бересің сен. Өйткені пайғамбарымыз алейхиссалату уассалам, бүткіл бала ислам фитратынан туылады, ата-анасы оны мәжуси қылады, яхуди қылады, насрани қылады деп айтпай ма? Яғни баланы баладан жағып шығатын ол не ғой? Ата-ана. Жаңағы Абай атамыз айтады ғой, адамның адамшылығы ата-анадан жақсы, жақсы ұстаздан және жақсы достан дейді. Түсіндік пе? Ана Мәриям анамызды Иса алейхиссаламды арқалап келгенде яхудилердің енді күйеуге тимеген қыз ғой. Және есік көрмеген. Сонда айтпай ма, әке-шешең сенің бұндай бұзық емес еді ғой деп. Мына баланы қаяқтан тауып ойнап келдің бе, зина жасап келдің бе деп тұр ғой енді сол. Енді ата-ана солай балаға өзін бір былай деп айтайыншы мен. Бала бірдеңе бүлдіріп қойған кезде, қазір мен әке-шешем өлтіреді деп емес. Әке-шешем мені осы қиындықтан құтқаратын әке-шешем деп тәрбиелеуің керексің ғой сен. Түсіндіре алдым ба? Айтып басында яғни балай ғой. Еш нәрсе жасырмайды дейсіз, ашық болады. Кез келген нәрсе. Баламен конкретно сөйлесу керек. Айту керек, түсіндіру керек. Бізге келе, істеме, таяқ жейсің. Істеме, таяқ жейсің десе. Ол ертең бірдеңе бүлдірмей ме енді? Бала ғой, баланы шалау, бәріміз де бірдеңе бүлдірдік қой. Егер жоқ дегенде аяғыммен шоқ басып келетін едік қой. Үйге. Анау көлдің жағасына барып аяқты дейді, мынандай консервіге дейді, ойып келетін едік қой, соны айтпайтын едік қой. Өйткені не дейміз біз?
шешеміз өлтіреді дейміз қазір. Иә. Түсіндің ба? Сен баланы солай тәрбиелеуің керексің. Қалай? Мені әке шешем осы нәрседен мені құтқарады деп тәрбиелеуің керексің сен. Түсіндің ба? Баламен сөйлесуің керексің. Үйге мені бір бала, мысалға қызым үйге келсе, қызым мана бала мені басымнан ұрып деп келді бір күні. Егермей бардым, ана баланың құлағын ұстап алдым. Мынау менің қызым. Өлтіремін енді. Мақсатым ол болған жоқ бірақ. Мақсатым ол болған жоқ. Мақсатым не? Көрсету болды ма? Менің әкем бар. Әкем мені кез келген жерде қорғай алады. Мен айтпаймын оған, өзің кінәлісің, өзің тиіскенсің десем, ол кейісі айтып келмейді уже. Түсіндік па? Одан кейін жаңағыдай енді қақса бәрі айтып жатыр ғой телефонды. Телефон берме, телефон берме деп айтып жатқан жоқ, бер, бірақ бақыла. Бір мүмкін емес сияқты нәрсе болып қалды. Мүмкін емес ол телефон дейтін біздің өмірімізге 100% кіріп кетті. Соны айтамын. 100% кіріп кетті біздің телефон өмірімізге. Бізде баяғыда домашний телефон деген болды, сөйлесеміз. Роман деген ағам бар 80-ші жылы. Радио телефон жоқ, андай телефон ғана, стационарный телефон жоқ, тоқпен жасын тұрады. Соны алып келді, өзі кішкентай қоржыны ғой, бүт даты нән ұзын, 20 метр ма, құдай ау, 30 метр ма, шыны андай не сым алып келді, әжерден жақтап, анау как будто бүткіл үйге таситын телефон болып кетті ғой. Радио телефон болып кетті ғой. Өткен қызымен сөйлесеміз де жатып алды бәріміз. Түсіндік па? Енді біздің кезімізде сол стационарный телефонның өзі біздің өмірімізден кетіп қалған, кіріп кеткен болса, ажырамас бір бөлігі болып кеткен болса, онда сен қалта телефон, ұялы телефон, еще бүткіл әлемдік нені беретін жаңағы есігін ашатын нәрсені сен оны баладан жұлып ала алмайсың сен. Түсінесің ба? Сен беруің керексің, бірақ саған және оған пайда беретін жағынан беруің керексің. Түсіндік па? Бір 10-ші денемші болып кетті ғой сол. Ол сотка деген сол. Таң атпай тұрып, альхамдулилля иллади ахияна деп айтпаймыз. Таң атпай тұрып телефонымызды қараймыз. Соншалықты әдет болып қалды. Иә. Сол жаңа балаға тәрбиені беру емес, тәрбиені көрсету керек деп жатырмыз ғой. Иә. Қай кезден бастап, қай жастан бастап көрсету керек тәрбиені? Пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам 2 жаста 2 айлық баланы әкелген кезде, жаңа туылған бала ғой енді, мына баламды тәрбиелеп берші дегенде кешігіп қалдың деп айтты дейді. Анасының жатырына сен сол баланы жаңа құйып атқан кезден бастауың керек еді дейді. Өзіңнен деген ғой, Иә да, таза әйел, некемен, жері жақсы, құнарлы. Сен де өзің таза қарап, денсаулығыңа қарап, баланы туғызғаннан кейін жақсы адал тамақ беріп, шешесіне қарасып, түсіндік па? Сол кезден бастап басталады баланы тәрбиелеу деген. Бала өссін, 7-ге тосын, 6-ға тосын деген болмайды, ол уже телефон тәрбиелеп жатыр сен балаңды. Сен оны баладан алып шыға алмайсың, сен оны болды уже. Қоғам тәрбиелеп жатыр. Ана кімдер, Нұрбергендер несі бар ғой, бір оқиғасы. Бір рет бір ауызашарға шақырды дейді, бір ауылға. Рамазанда. Сөйтіп қарауыққа барсақ, бір тәжік кісі өткізіп тұр дейді да. Әкесі және 7 жасар баласы дейді. Екеуі Құран жүргізіп не істеп тұр дейді да. Тарих жүргізіп тұр. 7 жасар баласы арқасында. Сөйтіп әкесі де қарай, әкесі енді ауысып шықпай ма? Әкесі шыққан кезде, әкесі бір жерден қателесіп қалса 7 жасар баласы лұқма беріп тұр дейді. Машалла, баракалла. Таң қалды дейді да анау. Сөйтіп мынау бала 7 жаста мынандай неге жету үшін қалай жасады, қалай тәрбиеледің мына нәрсені деп сұрадық дейді да. Сол сұраған кезде анасы 2 қабат болған кезде, аяғы ауыр болған кезде үнемі Құран оқитын еді дейді. Бұл бала сол жатырдан бастап тәрбиеледі дейді Құранға. Сол кезден бастап. Машалла. Енді ұстаз мына бала жайында айтып жатырмыз ғой. Қазір мынандай да, біздің жалпы мына Қазақстан ажырасудан көш бастап тұр ғой. Субханалла. Ол жерде зардап шегіп қалатын ортадағы балада. Енді осы жерде сіз нақты ажырасудың себептері не нәрсе болып жатыр? Көпшілік себептері. Қандай мысалы күнәлар үшін не істеп кетіп жатыр? Ажырасып кетіп жатыр деген сұрақ бар ғой. Алла. Өте қиын сұрақ. Оның нақты себебін мен айтпауыма мүмкін. Бірақ біздің қазір ең кем кетік болып жатқан нәрсесі бір-бірін тыңдап, жай ғана бір-бірімен сөйлесу ғой. Әйеліңе көңіл бөлу ғой еркектің.
кеше неге тиктокқа шығардық қой. Сонда көп жеңгелеріміз, қарындастарымыз, апаларымыз жазып жатыр ғой. Құрсыншы сол. Бермей ақ қойсын сол ештеңе. Тек бір әшейін бір гүл шоғын беріп, кішкентай бізбен отырып сөйлессе, соның өзі бізге жеткілікті ғой дейді ғой. Көп нәрсе сұрап жатқан жоқпыз. Көп нәрсе сұрап жатқан жоқпыз дейді ғой. Хасан аль-Басри рахимахуллаху рахматан васиа былай деп айтады да. Сенің әйеліңмен келіп сұхбаттасып, әйеліңмен жылы лебізді әңгімені айтуың сенің шаршағанды басып, сенің құлшылығыңа күш береді дейді да. Сонда литаскуну илайха, оған бар тыныштыққа табуларың үшін дегені жай әйеліңмен сөйлесу керек екен ғой. Әйелге көп нәрсе керек емес. Әйелдің жанын түсіну керек. Әйелге жақсы көңіл бөліп, онымен әңгімелесіп, Төлеген ұстаз сториске шығарып жатыр. Төлеген ұстаз баяғыдан білеміз ғой. Бала емес, енді былай 2018-де ба 2019-дан бері жүрміз ғой бірге. Қасында жүрмін да, бірге емес, қасында жүрміз. Тәлім тәрбиесін алып. Сол бір жігіт жазып жатыр да, мына әйелімізбен көңіл бөлу дегенде қалай не істейміз дегенде, ол мен былай шешіп тастадым дейді да, ұстаз айтып жатыр. Мен таң атпай балаларым садикқа апарамын да, әрқашан әйеліммен таңғы ас ішемін дейді. Таңғы ас ішемін да, сол жерде де бүкіл проблеманы сол жерде шешеміз, бүткіл конфликттің барлығын сол жерде шешеміз, и мен күн жаққа боспын дейді да. Бір лайфхак та. Таң намаз, сен жаңағы не болсын, жақсы таңғы ас ішу емес бұл жерде мәселе. Енді бір ойлар айтуы мүмкін, біз таңғы ас ішетін возможностьіміз жоқ. Иә, бұл мүмкін. Кешке прогулка деген нәрсе бар ғой. Тамақ ішіп болғаннан кейін, шуып тастағаннан кейін резко барып 1 сағат жүріп келіп, сол жерде әңгіме айтуға, қолын құшақтасып алып, телефон ұстап кетті, үйде не проблема болып жатыр. Айтып, түсіндіріп, күшті емес пе? Иә. Түсінікті ма? Жаңағыдай бірге кітап оқып, бір кітапты, мысалға, мен әйеліме қалай істеймін? Әйелім Абай жолын оқып жатыр да. Абай жолындағы нәрселерді сұраймын мен. Ана бұда кетеді. Әйелдерін білесің ғой, бір ауыз жабылмайды ғой. Ода кетіп жатыр. Татыр, ана жерін айтшы маған дейді. Анау айтады, маған. Мен де қоздырамын да сосын. Сонда отты себеймін анаған керосинді. Ана олайды. Деп ана ішінде бүткіл эмоциясын барлығын айтады маған. Екеуміз сол жерде отырып, бір сабақ, бір түйін, бір инсайт аламыз да өзімізге. Біз завтрак ішіп жатқан жоқпыз. Прогулкаға шығып жатқан жоқпыз, үйге келеміз, 1 сағат, где-то жарты сағат әңгіме. Ана оққан жеріне дейін таусамыз, не болып жатыр? Қазір қызық, маған айтады, қызық басталып жатыр. Абай дейді, екінші әйел алып келіп жатыр, Әйгерімді дейді. Оппа, тұратыр дедім, осы жерден бастап сөйлесек екінші әйел турасында дедім. Бүткіл, мысалға, сол жерде болып жатқан, қазір мен екінші әйел алып жатқан адамдардың ішінде маған келіп айтады ғой, кейбір кезде. Сол ситуациямен салыстырамын, бүйтем, бәрін айтамыз да. Сол кезде бір түйін шығарамыз да, жерде. Біздің де проблемамыз шешілді. Ана жерде Абаймен де Әйгерімнің де проблемасын шештік та, алхамдулилля. Түсініп отырсың ба? Бұл жердегі жай көңіл бөлу ғой, әйеліңе поддержка беру, сыйлық беру деп жаңағыдай Мальдиваға апар, Таиландқа апар, Вьетнамға апар, умраға апар деген қымбаттау түсіп кететін шығар сенің қалтаңа. Бірақ сен келіп, ботам, жаным, не істеп жатсың, не хабар бүгін? Сөйлессің, келмесе де 1,5 сағат, 1 сағат сонымен сөйлесші. Сен біраз күш жинап аласың соған, біраз инсайттар аласың, біраз сабақтар аласың. Түсінікті ма? Жай ғана осылай біздің жігіттеріміз әйелдерімізге осылай көңіл бөлетін болсақ, алхамдулилля, онда біз кері әсерін көреміз. Енді қыздаршы, қыздар, қазақта жақсы сөз бар, 30 ұлым болғанша бір осырақ шалым болсын дейді. Түсінікті ма? Ол сенің ер азаматың, сүйіп қосылған. Кейбір кезде ол ашуланады, біз ашуланамыз. Жұмыста болып отқан проблема, біз сезім шығара алмаймыз біз. Ер адамдар сондаймыз біз. Эмоцияны шығара алмаймыз. Ол кезде бізді қоя қою керек. Біз өзіміз келіп айтамыз, әбден басылып болғаннан кейін, шешіліп болғаннан кейін мақтанамыз біз келіп. Мен енді ана бүйтіп тастадым, ана бүйтіп дегенде бүйтіп тастадым, үйтіп тастадым деп біз келіп қатындарымызға мақтанамыз. Енді біз еркектік немізде бар ол. Жыртқыштық не ғой? Сипат қой біздің. Түсінікті ма? Бізге келіп сол кезде келіп не болды? Не болды, не істеп жатсың? Неге ашуланып тұрсың? Бірдеңе деп. Оны келіп, үстіне келіп, былай давить етіп, зіңгілт етудің қажеті жоқ оны. Түсініп ал қабағынан. Қыздарға айтып жатыр. Қабағынан түсініп ал. Жақсы тәтті тамағын пісіріп қой. Қуант, жұпар иіс сеуіп ал, әдемі болып күтіп ал. Саған келіп тыныштық тапсын. Сен соған
өзі айтатындай не жаса, жағдай жаса, өзі ашылатындай қыл. Біз оны келіп айтамыз сосын. Проблема жоқ. Түсінікті ма? Екі жақтан да шапалақ, алдында да айттық, бір қолдан шықпайды, екі қолдан шығады. Сенің де, әйелдің де несі бар, бұл жерде үлесі бар. Түсінікті ма? Бірақ көп еркектікі. Көп еркек. Машалла. Сөз бір қызықты сұрақ бар. Қазір енді бір кеше бір социальный опрос алғанбыз көшеден. Сол кезде айтып жатыр да. Жас адамдарға, жас балаларға 24-25 жасынан имам болу керек емес дейді. Өйткені ол жаңағы бір жергілікті мекенге барған кезде үлкен адамдар болсын, отбасы болсын, өз жердің бір сұрақтарын шешу керек дейді. Негізі имамдықты сол 30-35-40 жаста бастау керек дейді. Қалай ойлайсыз сіз осы нәрсеге? Иә, келіспеймін. Өйткені бала келіп біріншіден сразу бас имам болып кетпейді. Азаншы болады, наиб болады. Мешіттің бүткіл ішкі құрылысына, ішкі шаруашылығына, барлығына үйренседі. Одан кейін жаймен де бала садақаға барады. Бір рет қателеседі, екі рет қателеседі. Бала оқиды, тоқиды, тәжірибе жинайды. 35-ке 40-қа келген кезде ол әккі имам болып тұрады. Жыланның аяғын көрген, тәжірибе жинаған адамдармен қалай барып сөйлесу керек, жастарға барғанда қалай айтамыз. Жамағатқа келіп Ибн Аббас радиаллаху анху десең жарасады. Садақаға бар Ибн Аббас радиаллаху анхума деп айтсаң жараспайды. Түсінбейді оны өткені. Оларға барып нені айтсаң жарасады? Нені айтсаң жарасады? Шәкәрімді айтсаң, Мәшһүр Жүсіпті айтсаң, Абылай жолын айтсаң, соларды айтатын болсаң, ғана не істейді? Шежірені айтатын болсаң, рулдағы батырлар жыры, қандай сол жерде ру мекендеген соларын айтатын болсаң, арқаңнан қағады сені. Түсінікті ма? Ал енді сол 24 жастан бастап имам болмағанда 35 жасқа келген кезде ол қалай имам болады? Жастың еш несі жоқ. Бұл жерде жас айырмашылығы жоқ. Бұл жерде сол жолдан, өмір жолдан, сол профессияны, мамандықты таңдадың ба, сол жолдан өмірден не істеу керек? Өтуің керексің да сен. Имамдық бір мамандық деп қабылдау керек қой. Конечно, мамандық қой, бір услуга көрсететін бір мамандық, яғни сантехник сияқты, юрист сияқты, адвокат сияқты, сот сияқты. Түсінікті ма? Имам дейтін сенің руханиятыңды, яғни врач сияқты. Врач сенің дәрігер сенің денеңді емдейтін болса, имам бол сенің руханиятыңды емдейтін адам болады ғой. Бір сөзбен айтқанда. Олар имамдардың ар жағындағы олар байыбына барып тұрған жоқ қой негізінде. Имамдар постоянно стресс олар. Олар жаңа ат қою, не аз да көбінесе өлікте жүреді. Жаназада жүреді. Мысалға, ішкі істер бөлімінің қызметкерлері туралы заңында олардың белгілі бір мөлшерде неге санаторияға жіберіп тұрады, мемлекеттік мөлшерден. Енді ол қазір орындала ма, орындалмай ма білмеймін, бірақ мен ол заңды өз көзіммен оқыдым. Өйткені олар клиент қылмыс көреді ғой. Ол қуанышқа ешкім жүзекке звондамайды ғой. Біз үйленіп өтеді, келіп кетші деп ше. Кене звондайды, біреудің бірдеңесі пышақталып қалса, біреу өлтіріп тастаса, ажырасып жатса, күйеуі ұрып жатса, пәлен қылып жатса, түген қылып жатса, сиыр жоғалып кетсе, сиыр туа алмай қалса да участковый кінәлап қояды кейбір кезде. Солар жібереді. Ал имамдар ше, имамдар да постоянно соны көрмейді ма? Жуындыру, өлген дене, аварияға түскен, кесіліп қалған, асылып қалған адамдарды соны көріп жатады. Бірақ өкінішке орай Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы біздің қара шаңырақ ол мемлекеттік мекеме болмағаннан кейін оларда ондай жіберетін мүмкіншілік жоқ. Ол тек мүмкіншілікті кімдер тудырады? Сол жердегі жергілікті адамдар соны мүмкіншілігін жасау керек. Яғни 20 жастан бастап, 24 жастан бастап имам бұлдықты алып не істейтін болса, ол одан күшті кадр шығады деп ойлаймын меніңше. Халықтың жағдайын түсінетін, халықтың ішінде жүріп, халықтың қандай несін жаңағы ызғарын, яғни халықтың ауруын былайша айтқанда диагнозын білетін адам болып өсіп шығады. Керемет емес. Қаншама жыл опыты болады. Мысалға қазір маған имам бол десем бола алмаймын мен имам. Өйткені мен мемлекеттік мекемеде жұмыс жасадым, одан кейін ұстаз болып жұмыс жасадым, мен қазір имам бола алмаймын, жамағатпен жұмыс жасай алмаймын, өйткені мен дейді. Түсіндік па? Бейімделу қиын ғой, 20 жастағы бала. Енді қазір мен жасым 38-ге келді, мен қалай қазір имам болып кете аламын? Елестете алмаймын мен. Тәжірибе керек дейсіз ғой. Тәжірибе керек. Сіз енді осы имамдық мәселесіне кіріп жатырмыз ғой. Бұл мәселе енді көп айтылып жатыр ше. Көп айтылып жатыр. Қандай жерде әлеуметтік желіні ашып қалсақ та діни сұрақтардың арасында осы мәселе жүреді. Соны сіз ашып нақтылап түсіндіріп берсеңіз, мәсіге масих тарту мәселесі бар ғой. Сосын біздің уақытымызда болып қалыпты. Соған
осыны не істеп алла қаласа осы келесі подкастқа не істеп қоямыз ғой. Мынау ашуымыз болсын да келесі подкаст. Жалпы мәсіге мәсіх тарту деген нәрсе бар. Бұл мутауатир жеткен. Ахмад ибн Хамбал және соған ғалымдар 40 сахабадан жеткен деп айтқан. Бұл Шуба ибн Муғирадан келген хадис. Пайғамбарымыз алейхиссалату вассаламмен бірге сапарда болдым. Бұл сапарда болдым. Дәрет алдым, суын дайындадым. Су құйған ғой енді. Сөйттім де аяғын мәсісін шешуге ұмтылғанда қоя бер деді. Мен бұны дәреттің үстіне кигенмін деді да, 2 аяғына мәсіх тартты дейді. Бұл бір риуаятта 40 дейді. Ахмад ибн Хамбал және соған ғалымдарымыз. Және бір риуаятта 70 дейді Хасан аль-Басри және соған ғалымдарымыз 80-нен астам сахаба бір ауыздан лавзиян ва ма'нан бір жаңағыдай, яғни сөзбе сөз мағынасына бірдей 70-тен 80-нен астам сахаба жеткізген деп айтқан. Бұл хадистің мағынасын адамдар, ғалымдарымыз мутауатир, яғни Құранның сенімділік жағынан Құранның дәрежесіне дейін көтерген. Өйткені имам Аби Ханифа өзінің әйгілі Фақл Акбар кітабында не деп айтады? Әл-масху алал хуффайни суннатун деп келеді. Бұл фақи мәселені неге? Ақидаға қосқан. Оның өткені сенімділік дәрежесі Құранның дәрежесінде болып тұр. Өткені шиғаларға раддия, шиғалардың дұрыс емес несін ақидасын, мазғабын көрсету, қателігін көрсету мағынасын айтқан. Түсінікті ма? Енді 70-тен астам сахаба, 80-нен астам сахаба мәсіге деп істейтін болса, Шуба ибн Муғира деген сахабадан келген мыс, бұл хадис пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам 2 нәскиіне, шұлығына және 2 сандалигіне мәсіх тартты деп келеді. Бірақ ғариб, бірақ жолмен. Бұны имам Тирмизи және соған ғалымдар сахих деген. Бірақ кім имам әз-Захаби рахимахулла рахматан уасиға Тирмизидің сахих дегені қатты не айтқан? Сөз айтқан екен. Қатты сын айтқан. Бұл хадисте илля бар деген. Бұл хадисте проблема бар деген. Сахихтығы жағынан. Өйткені нелер бар? Риуаяттарында белгісіз адамдар бар, дағиф адамдар бар. Бірақ сонда да кейбір мазхаб ғұламалар бұны не істеген ба? Құжатқа алған ба? Алған. Бірақ біздің Ханафи мазхабы бұған не қояды? Шарт қояды. Бұл қалың болу керек деген, және ол жүруге жарамды болу керек деген. Бұған кім келседе? Хамбали мазхабының ең үлкен ғалым ғұламасы Ибн Қуддам әл-Мақдиси рахимахулла өзінің Әл-Муғни деген кітабында осы имам Аби Ханифаның қойған 2 шартын айтып келеді. Нәски дегенде, жаурап дегенде ол қалың болу керек дейді, және ол жүруге жарамды болу керек дейді. Түсіндік па? Енді бұл хадис дейді шәз болып қалды дейді. Нәскиге, жаурапқа, 2 сандаликке. Неге шәз болып қалды? Шәз деген не? Өзінен қуатты хадиске мағынасы қарсы келіп қалды дейді. 80 сахаба мынаяқта 2 мәсіге деп тұрса, бірақ жол мынаяқта не деп тұр? Нәскиге деп тұр. Сондықтан ғалымдарымыз айтады. Бұны Нуруддин Айтар, суриялық үлкен ғалым, осы 2020 жылы қайтыс болды. Алла тағала ол кісінің барар жерін жәннат қылсын, жатқан жерін жайлы қылсын, топырағын торқа қылсын. Бұл кісі жаңағы Булуғул Марам Ибн Хажар Асқаланидің соның үстіне Иъламул Анам деген кітабында айтып жатыр осыны. Түсіндік па? Сондықтан біздің мазхаб және соған ғалымдар, мүштәһид мұтлақ ғалымдар бұл неге? Төрт мазхабта бұған не қойған? Шарт қойған. Яғни бұл қалың болу керек деген, және жүруге жарамды болу керек деген. Нәски десе да? Иә. Бір қызық болды, бірақ Құмырада жүрмін, сабақ болып жатыр фиқтан, Мәдинада. Сонда фиқтан сабақ беріп жатыр. Сосын ана жерде отырған бір доктор екен, соған барып сұрақ қойдым. Қасында бүйтіп адамдар үйіліп тұр да, күдікті анау бүйтіп таласып қойып жатыр. Сосын сұрақ қойып жатыр ана кісіге. Пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам замандағы жаурап нәски, қазіргі жаурап нәскидің арасында айырмашылық бар ма десем, айырмашылық жоқ дейді ғой. Түсінбей қалдым дегенде таң қалып қалдым да. Ол негізі қарасаң барды негізі несі. Иә. Сосын мына жағынан шықты да бір суриялық кісі екен. Не дейді анау? Мағынасы бір деп айтты ма не дейді да? Иә десем, біздің шейхтар олай айтпайды дейді. Дамасктен келіп тұр екен. Түсінді ма? Біздің шейхтар олай айтпайды дейді. Түсінді ма? Сондықтан бұның қысқаша жауабы осы. Яғни біз мәсіге мәсік таптаймыз, не істейміз? Біз аяғымыз жуамыз және мәсіге мәсік тартамыз. Алла разы болсын ұстаз. Әмин, Алла баршамыздан разы болсын. Тәке, Алла разы болсын. Құрметті бауырлар, осымен біздің уақытымыз келіп қалды. Мүмкіндігімізше маңызды мәселелер талқылауға тырыстық. Әлі бұнымен тоқтамаймыз. Иншалла Алла
мүмкіндік берсе тағы да осындай мәселелерді қозғап иншалла барынша бөлісуге тырысамыз. Ұстазымыз бар, Аллаға шүкір. Алла разы болсын ұстаз. Амин. Алла өміріңізге береке берсін. Құрметті бауырлар, біздің ілім бағы YouTube арнасына тіркеліп қойыңыздар, қолдап қойыңыздар, комментарий жазып, біз комментарийлерді қарап отырамыз. Егер сондай бір маңызды сұрақтар, мәселелер болатын болса, оны осылай шығарып подкастта нақтылап түсіндіріп айтатын боламыз иншалла. Бізбен бірге болыңыздар. Баршаңызға ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.